Bu zattық мәнінде қолданылғандығы үшін заттың мүшелері бияқа уланып қалады. Мысалы, эмгекчил адам десек, бұл анықтоштық міндетті атқару адам есі болса, адамға деген мүшелері сынатош сөздерге уланып қалады. Бұлар дағы көптік мүше қайсысы? Бұлар мүшесі көптік. Бұлар мүшесі уланып. Мысалы, hazırla айтып кетті. Күшті деген сөзді алып ойлайық. Күшті. Аға, баштапқы мүшесі ұлары. Бұларды бұлап қойсақ, не ұқпат кен? Күшті. Бұл күшті адамдар болшы. Күшті адамдар болшы. Осы адамдардың ұлар деген мүшесі сынатош қалпары. Бұлдағы сынатоштың заттық мәнінде қолданылған сөздері болды. Düşündük mü? Düşündük mü? Evi taşımalıyız. Gidecek taşıma tarafımız. Evi birinci topku kanazlarımız var. Akıllı diye söz var. Silömkü söz. Сынатош сөздерді заттық мәнеге өзгертеміз. Ана синтакстың